Қайырлы күн достар, бүгін мен 1688 сайтына қалай тіркелуді және карго адресін енгізуді үйрететін боламын. 1688 сайты ол оптовый сайт, яғни кемінде 2 штуктан алып бастау қажет болады. Тіркелу үшін Alipay немесе Taobao қажет. Телефон номер арқылы тіркелуге болады, көрсетіп тұрғандай, бірақ чуть қиындау. Мына жерде тұтынушының рұқсат беремін деген және үстіндегі Taobao арқылы тіркелу дегенде басасыздар. Немесе Alipay'іңіз болса, Alipay арқылы тіркелуге болады. Міне, бұл жерде сіздің Taobao аккаунтың шықты. Осы үстіндегі жазуды, оранжевый жазуды басасыздар. Яғни рұқсат беремін. Осылай 1688-ге оңай тіркелуге болады. Енді өзіміздің жеке кабинетімізге барамыз. Каргоның адресін енгізу үшін. Білесіздер, бұл Қытайдың ішкі сайты болғандықтан Қазақстанға тікелей доставка жоқ. Ақпарат пайдалы болса, каналға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Достарыңызбен бөліссеңіздер болады. Егер сұрақтарыңыз болса, түсінбеген жерлеріңіз болса, комментарийға жаза кетіңіздер, міндетті түрде жауап беремін. Енді мында жаңағы ашылған бетте көрсеңіздер, төменде мен жол ақшамен дөңгелектеп көрсеттім, сол адрес дегенді білдіреді. Соны басасыздар. Сіздерде осындай бет ашылады, немесе пустой бет ашылады, егер бұрын карго тіркемеген болсаңыздар. Менде карго бұрын тіркегендіктен, менде бұрынғы бір карго шығады. Енді жаңадан карго тіркеуді үйретемін. Егер карго деген не, менде карго жоқ десеңіздер, карго ол логистический компания, сізден Қытайдан Қазақстанға товарды әкеп береді. Каргоны қайдан аламыз? Телеграм-каналға отзывы карго деп жазсаңыз, тегін карголардың тізімі шығады. Тегін дегенде жаңағыдай көре алатын. Кейбіреулері код сатады, кейбіреулері тегін береді, кейбіреулердің басқа қалаларда филиалдары бар, кейбіреулері Алматыдан басқа қалаларға фурамен немесе почтамен товарыңызды салып жатады. Менің бір кеңесім, өзіңіздің қалаңызда филиалы бар каргоны таңдаған дұрысырақ, ең бірінші рет заказ беретін болсаңыз. Каргоның түрі өте көп, көріп шығып, өзіңізге ұнаған таңдасаңыздар болады. Және де айта кететін жағдай, 1688 сайты, егер сіз оптовый алатын болсаңыз, өте тиімді сайт. Розничный, егер енді штуктап товар алсаңыз, Taobao немесе Pinduoduo сайтынан алғаныңыз дұрысырақ болады. Сонда да енді қалай карго тіркейміз? Міне, карголардың тізімі өте көп. Солардың арасында таңдап аласыздар, мен сіздерге қалай жай ғана тіркеуге болатынын көрсетемін. Міне, кез келген каргода осындай өз жеке менеджері болады. Сол жеке менеджерінің номеріне жазасыздар. Жаңағыдай көк жазуы шығып тұр, соны бассаңыздар, өзі осылай сізді сразу жаңағы WhatsApp номерге қарай жібереді. Сол WhatsApp номерге жазасыздар, сәлеметсіз бе, жеке кодпен адрес алуға бола ма деген секілді. Енді бұл кісілер сіздер өзі уақыты келгенде жауап беріп жатады. Мен қазір AJ каргосының адресін тіркеп көрсетіп жүрмін, соның примерінде көрсетейін. Міне, адрес береді, дәл осындай бәріңізге. Осыны копировать етіп аласыздар. Қайтадан 1688 сайтына кіресіздер. Міне, астында тұрған оранжевый жазуды басасыздар. Немесе сіздерден бірден шығуы мүмкін. Міне, бірінші тұрған бос жерге жаңағы көшіріп алған адресімізді қоямыз, яғни вставить етеміз. Сосын мына жазуды басасыздар, жанында тұрған. Сізде былай өзі адресті жеке бөліп көрсетіп береді. Біріншісі ол жаңағы алушының аты, әр каргода ID код деп айтады. Осы жерге сізге ID код береді. Екінші жаңағы телефон номері, яғни каргоның телефон номері. Үшінші ол индексі, жаңағы неменің адрестің. Төртінші ол жаңағы мекен жайы. Және ең соңғысына келетін болсақ, номер, еме, қала деп тұрған, ол толық жаңағы мекен жай. Бұның бәрін карго сіздерге өздері береді. Қай жерге не жазу керек екенін айтады. ID код әр адамда жеке бөлек болады. Сол ID код арқылы өзіңіздің товарыңызды келген кезде каргодан аласыз. Міне, енді астындағы рұқсат берем дегенді басасыз, және осы оранжевый жазуды басасыз. Осылай 1688 сайтында сізде каргоның адресі шығады.